Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз жалгыз терек элден коркар деп аталган биздин радио берүүбүздүн. Көп омой Налчи қаласында 16 жасларына дейінгі ясялқа арасында еркін күрес бойынша СССР спорт ұстасы, Россияның ЕМА командасының врачы Борис Мухамедович Ибрагимовтың естелігіне бағысланған Киров-Кавказ федералдық округының алдышлығы озды. Онда Юсуф Аубекижев 38 килограммлық ауырлықта бақыр медальдің иесі болды. Денислам Хубиев 48 килограммлық ауырлықта Алик Куржев 57 килограммлық ауырлықта, Алим Тамбиев 62 килограммлық ауырлықта, Мухаммед Камов 68 килограммлық ауырлықта, Тамерлан Тагалеков 85 килограммлық ауырлықта ең күшілі бестікке кірділер. Өз ауырлықларында 1-ші, 5-ші орындыларды алған спортшылар бұл жылдың май айында Элиста қаласында еркін күрес бойынша 16 жасларымға дейінгі ясялқа арасында ұзаяқ Россия алдышылығында қатынаспаға права лайықтылар. Сондай болып 100 килограммлық ауырлықта Россия Федерациясының локомотив сынасыларында қатынасып барғылы 1-ші орында алған Али Байрамуковты Россияда алдышылықты қатынаспаға путевканың иесі болған. Спортшылардың тренерлері Эльдар Каракаев, Резуан Айдинов, Сираждин Аюбов, Таулан Байрамуков, Билял Матакаев, Александр Гамов, Азамат Шнатлов, Денислав Кубанов болдылар. Бәлі юлдаслар сөйлі тыңлаңыз Муталип Кумуковтың дос деген ятлауын. Досы болған егіт бәтір, досын білген сыйлы болар. Доссыз ауа таза болмас, дос әлбетте ауыр қайтпас. Дошпан келсе дос қасыңда, дірек болып ол яныңда, яшау үзін ол аямас, елда сыйлап сөзден қайтпас. Тойды беріп үйден шықпас, қару беріп ол санамас, атанаға ұлы болар, талақаман не қансалар, ялғызлыққа бір қалдырмас, мақтап өзіне еште айтпас, көмек етіп берер еслеу, сондай досың болар нешеу. Ер жүзінде яшау йоллар, кете барар көплер йыллар, хат язбаса өзі етер, дос болмаса кімлер білер. Керек ерде кеңес берер, саға керек затты білер, дос болмаса болар өксіз, қонақ байлық болсыз сөзсіз. Салам берер әр күнінде, сыйлап тұрыр бәрісінде, распай тұрса ол сағынар, теріс болса дұрыс айтар. Сондай дослар бізде болсын, досқа солай бізден қайтсын, Аллах разы досты етсін, нәсіп йолға оға берсін. Бәлі юлдаслар сөйлі тыңлаңыз Асан Наймановтың Қанғылы ауылынан Ұлы аталық қауғасының белсіне қатынасушысы Солтанбек Наурузовтың ақында язған хабарын. Ноғай аналар өстірген егіт ясыларды, мылаған қыралдасыларымыздай болып, қауғаның отлы йолларында дұшпанман егітлерше соғысқандар. Сондайларының бірісі Қоңсы Ставрополь крайының Минераловод райондағы Қанғылы ауылының есілі яшаушысы Солтанбек Наурузов болады. Қауғадан алдыңғы йылларда Солтанбек Наурузовтың айелі де язалауға шыраған, туған үскөнгерлерінен алыстағы Қазақстанға айдалған. Кішкейінен алып, ашлықты да, яланлашлықты да, бастан атқарған ясуй күн, көрген қиындықларын, ақында сөреде көмек ойы босап ескереді. Қауға басланмай тұрып, 1933 жылда совет әдемлері көплеген қиындықларды басларынан атқарғанлар. Айтуының себебі сол, совет елларында қолайлы болған сансыз әйелдер язалауға ұшырағанлар. Оларды вагонларға тиеп, Сибирге, Қазақстанға айдағанлар. Онда еткеші көп адамдар түрлі маразлар мана ұрып, елда өлгендер, олардың лестерін көмей, терезе есіктен таслап барғанлар.
Сондай элде сау калмага бек кыйын эди. Сүргүнгө жиберилгендердин ичинде биздин айылда болгон. Биздин айылыбызды Казакстандын Карганин облусунун Асакар районунун 11-чи поселогуна жерлештиргендер. Атаман анамда үккөн айыл болгон. Олар 5 балады караганнар деп эскереди сол жылларды Султанбек Наурузов. Биз сол заманда әлі де кішкей балалар едік. Қазақстанда яшағанымызда мектепке барғанмын. 7 класты оқып құтылғанмын. Ашлық жылдары еділер. Есапсыз бек ауыр замандар болдылар. Үстімізге киімеге киім таппаған күндерімізде көп болдылар. Есімде менің үстімде тек көйлегім бар еді. Балалар дерстен переменаға шыққанда мектептің азбарында олармен бірге ойнаймын. Дерске кірселер мектептің төңірегінде айланып жүремін. Шықсалар тағы да ойнаймыз. Үстіме кигенде станым жоқ еді. Бір кере терезеден көріп оқытушы мені дерске кіргізбек болды. Мен ұялдым. Тамамында оқытушы мені зормын дерске кіргізіп, ем соңғы партаға отыртты. Ертеңде келерсің деп айтты. Ертеңгісі күн келгенімде оқытушы маға кетен шуалдан тігілген ұстанды ұзатты. Мен зауқланып, оны киіп дерске кірдім, ем оқып басладым. Соң қауға басланды. Мен сол заманда тек 7-ші класқа баратаған едім. Мақтанып айтпаймын, игі белгілерге оқитаған едім. Әр шерік сайын мақтаулар алатаған едім. 5-ші, 6-шы, 7-ші классларда бізге немец тілін үйреніп таған еділер. Мен немец тілінен тек 5-терге оқытаған едім. Біз балалар соңғылықта 1941 жылда қауға басланған заманда мектепті таслап, қауғаға кеткен үйкен ағаларымыздың, аталарымыздың орларына колхозда құлық еттік. Оқуды бардырмаға амалымыз болмады. Атам кішкей бебем, ем қарындасым ашлық болған елді Қазақстанда топырақ болдылар. Мен, ем екі үйкен ағам анабыздан қалдық. Қауға басланғанда екі ағам да дұшпанға қарсы соғысқа кеттілер. Өкінішке олардың екеуі де қауғадан үйге қайтпағандар. Мен анаммен жалғыз қалып, колхоз құлықларын бітірмеге ярдамластым. Артын сыра 1943 жылда қолымға повестка сылатып, мені де фронтқа іберділер. Сол заманда яшарлық юртта ерлерді бармақ пан санамаға болағыды. Басларына тастар киген қысқа аяқлы аналар беллерін қатып буып, колхозда ерлердің құлықларын етіп жүрділер. Өгіз егіп ер айдадылар, пішен шадылар, маллар қарадылар. Сондай қиын әлдерде әйел асырадылар, балалар өстірділер. Кешесі күндіз демей фронттағы ян досларына, ұлларына, күйеулеріне шонтықлар, юн юқлар тігіп тұрдылар. Анамның екі табадың арасында пісіріп маға еберген жұмсақ жылы өтпеклері атықлары сөреде менің таңлайымда тұрадылар, дейді Сақаман. Қауға басланған заманда Султанбек әлі де 17 жасына толмаған еді. Бәрі де ерлер де болып, ол қауаға ерлік борышын толтыруға кетті. Бізді яс әдемлерді түрлі вагондарға тиеп, Ақмола қаласына кеттілер. Сөре ол белгілі ем айтулы Астана қаласы. Онда еткенде басқа вагондарға отыртып еберділер. Турасын айтсам, қайда баратағанымызды өзімізді білмей таған едік. Бір кешедің ортасында Орлов курс бүгідегіне келіп еттік. Мұнда қаты соғыста баратаған еділер. Ер-ерде атылулар, қара ердің өзі де янатаған еді. Біз болсақ әлі де бір затқа да үйренген жоқпыз. Түбекті қайтып ұстаймызды да білмейміз. Алтайдың ішінде үйренулерді өттік. Соң офицер келіп, 12 адамды ағашлықтың ішімен басқа ерде орласқан дивизиядың штабына кетті. Солардың ішінде мен де бармын. Онда бір блиндаж құрылған еді. Сонда яны үйренулерді бардырдық. Ызында солытлы разведчиктер бізге тілді еткермеге борыш берділер. Еберектен алын бізге қайды елман бармаға, ен дұшпанлардан қайтып қоршан алмаға керегін үйреттілер. Сөйтіп біз бірінші кере тілді дивизиямыздың штабына еткердік. Ол бізге үйкен сынау болды. Тілді екінші кереде алып келдік.
Өшінші кере еткермеге өзіміз кеттік, деп қызықлы хабарлайды Солтанбек ағай болған затлардың ақында. Ол зат басшылықпан сезілмей қалмады. Ем кейін яурынлы, бойлы сылны егіт әскешіді көп ерлерге операцияларға алып бардылар. Сақаманның беріктігінші бір кере оларды дұшпанлардың тылына әкеттілер. Қаты соғысларда взводтың командирі қапелістен өлгінде генералдың алған бұйрығыман Солтанбекті взводтың командирі етіп беркіттілер. Сол заманда тілді еткеру үшін 1943 жылда оға ұлатылы қауғасының екінші дережелі орденін бергендер. Ердесіміздің егітлігіне етілген бірінші сыйы оны тағы да яңы бәтірліклерге дәурендірді. Сол оқ елдің қыс айларының бірісінде оның етекшілейтаған дызводына үйкон тілді еткермеге тапшырылды. Өзлері түзгон генералы план бойынша Солтанбек Наурузов досларымен бірге үстілеріне немец киімдерін киіп, қолларына немец түбіклерін ұслап, дұшпанның тылына барғанлар. Солтанбек немес тілін әру білгеннен себепті, тенгілермен бірге олардың тылына еңіл өтіп, немес генералын бір қайғысыз алып шыққан. Болған үшін генерал ярым шақырым ер барғанан соң, ер алмай тоқталады. Тілді өлтіру разведчиктерге пайда бермейді. Сол себепті де олар оны байлап, сүйреп әкеткендер. Сондай яна ямыслықты, шынтып әтірлікті көрсеткен үшін Солтанбек Наурузов 1943 жылда Богдан Хмельницкийдің орденімен сауғаланған. Дайым қауғаның отлы сыдыраларында болған Ноғаяз көплеген операцияларда белсіні қатнасып, шынты егітлікті көрсеткен. Айтпаға 1944 жылда Белоруссияды, Прибалтикады, 1945 жылдың 1 майында Күнтуар Пруссияның Кенисберг қаласын дұшпанлардан босатуды белсіні қатнасқан. 9 майда Ұлы Еңгудің күнін Керу Кореяға бариятырып, елда Белоруссияның темір ел станцияларын бірісінде елыққан. Сүйтіп көкке мылтықларды атып, бірі-бірлерін құшақылап, совет әскершілері еңді белгіленіндер. Артын сыра бір айының ішінде Японияның Мугден, Янзей, Елен қалаларын алуда орташылық еткен. Солтанбек Мусаевич Наурузов Ұлы Аталы қауғасының белсіні қатнасушысы болған. Ұлы Аталы қауғасының екінші, үшінші дережелі орденлері, егітлік үшін медаль, даңқлықтың екінші, үшінші дережелі орденлері, Германиядың еңу үшін, Японияды еңу үшін, Белоруссияды босату үшін көплеген мерекелі медальлер сөреде ветеранның омырауын ярасқылайды. Сталиннің тапшырған бұйрығы келісте, біз совет әскершілері қауға құтылған соң 2 жыл 8 айдың бойында Китайдың әскершілеріне қауғада қайда қоршануларды етпеге керегін, ала садақларын қайтып құланмаға керегін үйреткеніз. Ондан соң да 5 жылдың бойында бізді өз елдерімізге вермей тұрдылар. Ұлы Аталы қауғасынан соң совет әскеріне шақыру болмағанын себепті 5 жылды біз қызмет қылдық. Үйге бізді тек 1950 жылда жіберділер. Қазақстандағы үйдің есігін мен тек 1950 жылдың апрель айында ашып кірдім. Сол заманда мен 25 жасында едім. Артын сыра 1966 жылда ата юртыма Қанғылы ауылына қайттым. Бәлі ұлдастар, сөйлесіз тыңладыңыз, Асан Аймановтың Қанғылы ауылынан Ұлы Аталы қауғасының белсіні қатнасушысы Солтанбек Наурузовтың ақында язған хабарын. Yok, bas yok, bir de birlik yok. Sol ekeme
кетти. Ким көргендер ногайлар, атсыз ногай канатсыз деп айтылган бурундан. Ногайымда сол сөз бар, аталардан калынган. Арымас, аргамак, деңизде батпас. Бослай, эр ногай, кынын босатпас. Арымас, аргамак, деңизде батпас. Бослай, эр ногай, кынын босатпас. Биздин ногай камышы, көп заманлар ойнаткан, сосы күнге дейинде. Katı attın yoytpagan, kayday köşlü yağı da ondan korkpay bolmagan. Soqıldatıp soqqanda yanın almay kalmagan. Arımas, arğımak, deñizde batpas. Boslay, er noğay, kının bosatpas. Arımas, arğımak, deñizde batpas. Boslay, er noğay, satmaz. Ernogay kınan bosatpas. Armas argamak dengizde batpas. Boslay ernogay kınan bosatpas. Bayli yoldaşlar, söyle tınlağınız bizim belgili şairimiz Magomed Utemisov'un bir eki yatlauların. Yurt, nasip izlep kıdırmağa dünyada, atlanğanlar uzak yolga tamaşa, kaytadılar atana yurtına, yat elinde kün tuadı baskaşa. Ata yurtın taslap ketsen dağılgan, eş sağınmay bolmayaksın mekandı, esten taymas bol sen kaysı şağında, koz aldığına turar tandırı yıltanım. Yürülesip koşedler ızına, izleydiler uyaların kusulardı, bari yanğı ısı tuğan yakları, sağınadı yurtta kaysı insandı. Katı yerler esti keru yağından, şaynap silki bauda bolgan terekti, yapraklar uşavdar avada, künnün közü yılıtpaydı yürekti. Suklanamın tabiattın küşüne, yerde bolgan bäri zattı sargaytı, yerdin nurun türlendirip, özünşi sıpat şıray eş kaldırmay kartaytı. Ak terekten olpa uşkan şağınday, yeñil tüsüp yer üstüne kar yavar, yüz yasına kelgen kartın şaşınday, bar zatta tögerekte agarar. Suklanaman tabiatnın küşüne, yerde bolgan bar zatta sargaytı, mennen bir yıl tartıp alıp özüne, meni tağı bir yasımğa kartaytı. Әлі ұласар, сонман бізім бұғыңы радио беруіңіз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.